Бүгіннен бастап 15 қарашаға дейін емханаларға қайта тіркелуге болады. Кез келген адам өзі қалаған емдеу мекемесімен дәрігерді таңдайды. Тіркеудің қалай жүретінін, қаншалықты маңызды барын мамандар айтып береді. Алдағы бір айда өз емдеу мекемеңізді еркін таңдап қайта тіркелуге мүмкіндік бар. Осы арқылы жақын жердегі емханадан медициналық көмек алуға мүмкіндік туып отыр. Тіркелу үшін қанша емхана бар десеңіз? Енді Ақтөбе облысы туралы айтатын болсақ, барлығы облыс бойынша бізде 41 медициналық, санитариялық алғашқы көмек көрсететін ұйымдарымыз бар. Соның ішінде 33 бұл мемлекеттік және де 18 жеке клиникалар. Ақтөбе қаласы туралы айтатын болсақ, барлығы бізде 27 медициналық ұйым қызмет жасайды, оның ішінде 14-ті бұл жеке клиникалар. Тіркеудің өзіндік қағидаттары белгілі. Алғашқысы, әрі маңыздысы отбасылық қағидат. Әр отбасының бір учаскелік дәрігерге қаралғаны оңтайлы дейді мамандар. Тәжірибелік дәрігер тек ата-анасын ғана емес, сонымен қатар балаларында қарап, жылдары бойы қалай өсіп келе жатыр, қандай аурулармен ауырады, және де осы алдын алу шараларын, диагностикалық емдік және де басқа медициналық көмек көрсетуге эффективті болады. Екіншісі бұл қолжетімділік, яғни әрбір азамат кез келген медициналық ұйымды таңдауға құқылы, және де бұл қолжетімді аумақта болу қажет. Емханаға қалай тіркелем десеңіз, ол екі түрде жүргізіледі. Біріншіден электронды үкімет веб-порталы арқылы тіркелу, ал екіншісі халықтың жекелеген санаттары үшін өтініш беру арқылы жүзеге асады. Ол санаттағы тұрғындарға мыналар жатады. Біріншіден ол санаттар, бірінші зейнеткерлер, екінші еңбекке жарамсыз деп танылғандар, немесе танылған азаматтар, үшінші заңды түрде бекітілген туғаннан бергі мүгедек балалар, соның қамқоршылары және заңды тұлғалары. Төртінші, жазасын өтеп отырғандар немесе сотталғандар. Бесінші, студенттер, медреседегі оқушылар. Алтыншы, әскердегілер. Жетінші, шетелде туылған балалар. Сегізінші, жетімдер, қариялар, үйіндегілер. Тоғызыншы, сенім хат арқылы келгендер. Осы тоғыз санаттағы адамдар өтініш беру арқылы тіркелуге болады. Мемлекет басшысы өз жолдауында медицина сапасы мәз емес екенін айтты. Сақтандыру жүйесінде тұрақсыз деп сынға алды. Сол үшін алдағы уақытта елді мекендерде емханаларды көбейту керек. Медицина сапасын алғашқы көмек ретінде көтеру үшін сельский амбулатория, фельдшерский пункт, ауданаралық ауруханалар салынады, инсультный центр, кардиоцентр. Соның бәрі біздің медицина сапасын көтереді деп есептеймін біріншіден. Екіншіден ол салынғаннан кейін жаңа оборудование келеді. Ол оборудованияның жұмыс жасауына көптеген мамандарды шетелге болсын, я болмаса елімізде оқыту керек. Дәрігерлер оқып келгеннен кейін сапа көтеріледі. Тіркеуге қатысты мынаны ескеру керек. Егер құжаттарыңыз дұрыс көрсетілмесе, қажет құжаттарыңыз толық емес болса, өтініміңіз қабылданбайды. Еркін таңдау кезінде сіз таңдаған дәрігерге 1700-ден артық адам тіркелсе, дәрігер бас тарта алады. Жансая Әбдікәрім, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.